Әмбебап полицияға қоғамдағы тәртіп бұзушылықпен қатар жол ережесін бұзған көліктерді тоқтатуға құзырет беріледі. Сондай-ақ кез келген заң бұзушылықпен алдын ала күресетін полиция құрамы жасақталатын болады. Ал қауіпсіздік, жол апаты тағы басқа заң бұзушылықтарды азайту мақсатында ішкі істер саласына қазынадан бөлінген қаржы да аз емес. Биыл бұл салаға 16 миллиард теңге бөлінген. Бұл өткен жылдан 1.2 миллиард теңгеге артық. Ендігі қолға алынар жұмыстар қала тұрғындарының қауіпсіздігі үшін атқарылмақшы. Мы уже начали подготовку. Біз дайындықты бастадық. Департамент бастығының бұйрығымен штаб құрылды. Жұмыс тобы қызметтеріне де кірісіп кетті. Бүгінде әмбебап полицияның жаңа бағдарламасы жасалды. Сондай-ақ үйренуге тиісті оқу жұмыстарының арнайы кестесін құратын боламыз. Әмбебап сақшылар тымыды елдер арасында алғаш Грузияда құрылыпты. Мұнда кеңес заманнан бері ішкі істер саласында қызмет атқарып келгендер толығымен қуылып, полиция құрамы жаңаша тәрбиеленген азаматтардан жасақталған. Нәтижесінде криминалды элементтердің әрекеттері жоққа сайып, Грузия тұрғындарының полицияға деген сенімі күрт артыпты. Есептік кездесуде шаһар басшысына қойылған сұрақтың бірі де осы мәселеге қатысты болды. Господин Аким, я предлагаю вам изучить опыт Грузии и избавиться от дорожной полиции совсем как советского пережитка и источника коррупции. Что вы думаете по этому поводу? Прошлым летом мой заместитель Кудышев... Өткен жазда менің орынбасарым Құдышев ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен бірге Грузия тәжірибесін үйреніп қайтқан болатын. Шын мәнінде ол жақта жол полициясы жоқ. Ондай жүйені америкалықтар құрып берген. Бейне бақылау арқылы мұндай тәжірибе Жамбыл және Павлодар облыстарында жасалды. Бірақ алатаяқ ұстағандардың саны өсіп кеткен көрінеді. Біз ондай жағдайға жол бермейміз деп ойлаймын. Ал әмбебап полиция құрылатын болады. Ал әмбебап сақшының болғанын шаһар тұрғындары да қолдайтындарын білдірді. Олардың ойынша шетел тәжірибесі бізге де қажет. Болады деп ойлаймын. Ол тәртіп бар жерде этика бәрі болады ғой негізінде. Дұрыс нәрсе ғой негізі. Заман талабына сай. Барлығына енді шетелге қарап, Еуропаға қарап жасаватқан болу керек. Менің ойымша керек. Дұрыс жасаватқан сияқты. Мұндай бастаманы еліміздің ішкі істер министрі де қолдап отыр. Жазғытұры бұл жоба жүзеге асатын болса, қоғамдағы келеңсіздіктердің біразы тоқырамақ. Үмбет Әлмеймеш, Рашид Тин Якупов, Ялкунжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.